АКШ-тың Пенсильвания штатында медицина тікұшағы апатқа ұшырады. Оқыс жағдай Филадельфия қаласында болған. Ауруханаға қайтып келе жатқан ұшақта үш экипаж мүшесімен бір нәресте отырған екен. Абырой болғанда жолаушылардың барлығы аман, полиция апат себебін анықтап жатыр. Түскі бірлер шамасында тікұшақ құлады деген хабар түсті. Офицерлер мен өрт сөндірушілер оқиға орнына шұғыл келді. Құлаған әуе кемесінде 4 адам болған. Бәрі тірі қалған. Бұл керемет жағдай.